Тарихындағы айтулы мерекелердің бірі мемлекеттік рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Мемлекеттік рәміздер әр мемлекеттің тәуелсіздігін білдіруімен қатар тұтастыққа ұйыстыратын, бірлікке үндейтін айшықты белгілер. Бүгінгі қазақ елін рәміз, біздің рәміздің күнімен құттықтаймыз жастарды. Еліміз дами берсін. Жастар, сендерге сенеміз енді, сендер алға толық. Жастар біздің болашағымыз.